Сәмет Семекмат көрімен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видео кеңінен тарап, қажетті жерлерге жету үшін видеомыз астындағы лайк және жазылу түймелерін басыңыз. Қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы нәтижелерді жалғастырамыз. Ендеше бастаймыз. Желіде шұғыл хабар тарқады. Барша қазақстандықтар сақ болсын. Қазақстан тағы бір өңірінде балалар арасында қызылша дертіне шалдыққандар саны артты. Қостанай облысында қызылша дертіне шалдыққандар саны артып келеді. Бұл ауру негізінен 4 жасқа дейінгі егілмеген балалар мен 20 жастан бастап егілмеген ересектерден табылатыны атап өтілді. Қызылша ошақтарындағы дәрігерлер эпидемияға қарсы шаралар ұйымдастыруда, инфекция ошағы анықталып жатыр, адамдармен байланыста болған науқастар да тізімге алынуда. Сантьяго эпидемиологиялық бақылау департаменті инфекциядан жалғыз қорғаныш екпе екенін еске салды. Бұған дейін Маңғыстау облысында қызылша ауруы өршіп тұрғаны белгілі болған. Видеороликтерімізге пайдалы болған болса, нұсқа жазыңыз қымбат көрермен, сау сәлеметте болыңыздар.